Биыл 40 жылдан бері жөндеу көрмеген облыстық балалар ауруханасы күрделі жөндеуден өтті. Ол сәби қорының қолдауымен іске асырылды. Осыдан 2 ай бұрын басталған құрылыс жұмыстарына 300 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалыпты. Балалар ауруханасының баяғысымен бүгін сараптап қайтқан ақсындар табылды айтып береді. Ескі қабырғалар, көне құрал жабдықтар. Бұл облыстық балалар ауруханасының бұрынғы келбеті болатын. Қазір аурухана қабылдау бөлімінен бастап су жаңа. Жаңарған тек ғимарат емес, сонымен қатар операция бөлімі жаңарып, заманауи құрылғылармен толыққан. Мәселен, бұрын соңды болмаған ламинарлы ауа залалсыздандыру қондырғысы орнатылған. Бұрын біздерде тек бір диагностикалық бөлімше ғана болды. Диагностика бөлімше и малый операционный дейді ғой, ПХО жасалатын, мысалы бала жарақат алып келген жағдайда бірінші көмек көрсетілу и гипс салу бәрі бір жерде болатын. Қазір бәріне соған бөлек-бөлек орын берді и сосын қарқынды емдеу бөлмесі ашылды. Облыстағы жалғыз балалар ауруханасында жылына 10 мыңнан астам бала емделіп, 3 мыңнан астам түрлі ота жасалады. Медицинаға ден қойған қор Ақтаудағы балалар ауруханасының жөндеу жұмыстарына 307 миллион теңге жұмсаған. Енді олар мамандардың біліктілігін арттыруға да жұмыстанбақ. Ендігі кезеңде біз дәрігерлердің біліктілігін арттыру үшін шет елдік мамандармен арқылы оқу курстарын ұйымдастыратын боламыз. Осылай балалар шұғыл хирургия жобасы жүйелі түрде жұмыс істеп, жоғары нәтижелерге қол жеткізетін болады деп сенемін. Қордың бұл еліміздегі үшінші жобасы. Бұған дейін Алматы мен Семейде осындай жұмыстарды іске асырып, халық алғысына бөлінген. Енді Петропавл қаласында да дәл осындай жұмыстар жасауды қор көздеп отырған көрінеді. Ақсындар табылды, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.